Ассалаумағалейкум қазақ халқы. Бүгін өзімнің жаңа видеомды шығарып жатырмын. Өйткені біздің клан кеше ғана қиын жеңіске жетті. 50 қазақ батыры. Клан мықты клан. Өзен көріп тұрғандар. Бүгін клубға қатысамыз. Бұл жерде мен келер 13-ші санда тұрмын. Осылай болды. Негізінде мен бұл клубға емес, бұдан алдыңғы клубға тоқталып өтпекшімін. 85% бойынша жеңдік. Шотты бізге қиын соперниктер түсіп жатыр. Бәрін 3-ке алған. Менде 2 жұлдыз қалған. Мен алғанда олар жеңетін еді, бірақ оларда ешқандай атака қалмады. Жоғары жақтан, төмен жақтан киллер 3 атака, 2-ін таза жеңіске жеткен. Бұл базаны өздеріне қойып алсаңдар да болады. Мықты база. 97%-ке алған. Пландағы маған түскен атакалардың бірін қойып берем. Олардың 4-ші сандағыз. Маған атака жасаған. Бұл клан кастылды шығарып алмай, прямой жасайды. Может, содан жеңіліп қалды. Кішкене тезікті асырып көрсетейін. Драконы тұра қалды. Бәрін өртеп жібереді. Основном бұл кланда шармен атака жасалады. Шарды енді үйреніп жүрмін. Көріп отырғаныңыздай. Шармен атака мықты. Ең жақсы атакалар шармен жасалады қазір. Өткен өзім бүгін ғана чемпионға жеттім. Чемпионский лига жақсы екен, жеткен. Сонымен біз мына Империя деген кланды жеңгенбіз. Осылай. И шар жайлы айтып өтсем, шардың атакасы мықты. Осылай чемпионствоға жеткен. Победам. Қанша серияны 100%. Мынаған атака, мынау болды. Нажми. 29 шар, 2 гонча. Клан кастылға тағы да гонча алып аласың. Соны келе бересің. Жеңіс мықты. Мықты жеңіс болды. Көп жерде мына королева көп тосқауыл жасайды адамдарға. Королеваны құртудың да жолдарын үйреніп жүрмін. Үйренгенде қалай? Королеваға бір банкі
скелетин лактырып салуу керек экен жанына. Королева сонун алданган кезде шарларын тез өтүп кетет экен королеванын жанына. Мен бирок бул тактиканы колдонбадым. Рахмет. Сиздер менен болгон Канат Мухамбетов, Ulu Казак батыры кланынан.